таныстырайын. Назым Сапаров Ақмола облысы Зеренді ауданы Мәлік Ғабдуллин атындағы мектеп гимназиясында қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ береді. Назым бізбен тілдесуге дайын екен, ендеше қосайық. Назым, қайырлы таң, саламатсыз ба? Қайырлы таң. Біз сізді көргенімізге қуаныштымыз. Біздің студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң, Назым. Енді сізге сұрақты бастайық. Оқушыларыңыз оқыған шығармасы бойынша комикс салады екен. Дәл осы әдіспен сабақ өтудің артықшылығы неде? Балалардың кітапқа және де шығармашылығы сурет салуға икем бар, біреу әңгімелерге икем бар, өйткені мазмұндау деген балаларға қажалық тұрып жүреді. Қазіргі кезде ұрпақ өте креативті оқушыларда, олармен бір толқында олар қызығатын әдіс тәсілдерге сүйенген жөн. Керемет. Назым, анау бізде қазір мына байланыстың несі нашар болып тұр. Сіз анау жоғарғы этажға немесе крышаға шығасыз ау деймін, бүйтіп ұстап тұрасыз. Байланыс жақсы болсын. Қалжыңдай, Назым, негізі өзіңіз мына комикстерді жақсы көреді екенсіз. Жалпы қандай кейіпкер ұнайды сізге осы комикс әлемінен? Мен негізі комикс, аниме, балаларым бірге бір толқында болатын мұғаліммін. Найт Куантында олармен бірге сабақтан соң драма, аниме талдап жүретін бір толқында болуға тырысам балалармен. Маған қазақша комикстер аздығы өте қынжылтады. Қазақ мандумен қарап шыққан өте қызық. Бірақ ойлаймын, менің оқушылар арасында болашақ комикс шығаратын таланттар бар. Және олар қазақша осыны оқиды. Назым, айта қойыңызшы, осы әдісті пайдалану идеясы жалпы сізге қайдан келді? Мен балалар кітапты бергеннен кейін демалысқа оларды қалай мазмұндауды ойладым. Әртүрлі тәсілдерге бір сарынды мазмұндау балалар жалықтырады ғой, бірі оқымайды, бірі оқиды деген сияқты. Және де сабақта бәрі постер қорғайды, әртүрлі әдіс тәсілдер беремін. Сол кезде көбінің сурет салуға деген икем бар екен байқадым да. Сосын барып сурет салуға қызығады менің ойымша. Иә, қызығушылығын арттырады ғой. Назым, жаңа ғана Сайын Мұратбековтің «Жусан иісі» повесіне арналған нені комиксті көрдік, иә? Тағы да басқа қандай осы повестерге арнап бір комикс жасаса болады? Болмаса өзіңіздің жоспарыңыз да бар. Ара-ара мен комикспен шектелгім келмейді. Келесі жабай алма бар, жабай алманы қолданған сахна кезінде көрсетеді. Тапсырманы бердім бір ай өткен. Бәрекелді. Мені қолымға шықты. Ал енді оқушыларды қызықтырудың тағы қандай әдістерін пайдаланасыз? Оларға көбіне жағдаяттық эссе береміз. Жетінші сыныпта қыз жібекті өткенде, мен жібек болсам, мен бекежан болсам деп олар дебат құрды. Біреу жібектің қазіргі таңда самооценкасы жоқ деп шықты жігіттер. Қыздар болса, бекежан тым қатты өкінішті екенін айтып, төлеген өте әлсіз екенін айтып, сол дебат құрғанымызда. Қазіргі жастардың пікірлерін қарасаңшы, иә, қандай? Енді 6-шы желтоқсанда деген анау өзіміздің бір арны. 6-шы желтоқсанда Digital Ustaz. Естідіңіз бе жазып осы байқау жайлы? Иә. Иә, осы байқауда мысалы осы ұстаздарды сайыстың финал өтеді. Иә. Енді сіздің өзіңіздің жалпы осы байқауға қатысу болды ма ойыңызда жалпы? Және де сіздің ойыңызша осы заманауи ұстаз қандай болу керек? Сіз неге қатыспадыңыз? Мен қорықтым, кемде бірінші жыл жұмыс істеу өтілі бойынша. Ал заманауи ұстаз келетін болсақ, ол оқушылар бір толқында болатын. Басы мейірімді болу керек, оқушылар жақсы көру керек, және креативті болу керек. Бәрекелді. Назым, енді болашақта сізді мынау әлем комикстарынан көрейік, ең мықты мұғалім деген комикс шығып, сол жерде басты кейіпкер сіз болыңыз, және де осы жайлы кино туынды түсірсін. Сізге көп-көп рахмет, сізге енді барлық жақсылық тілейміз. Деніңіз сау болсын.